Баршаңызға Ыстықкөлден жалынды сәлем. Міне, көріп тұрғандарыңыздай, мынау Ыстықкөлдің толқындары. Міне, конференциямыз басталып кетті. Біздер 8 сағаттық жолдан, Қазақстаннан келдік. Бірақ сол келгендегі жолымыз ешқандай шаршау шалдығуға жолыққан жоқпыз. Себебі Ыстықкөлдің суына түсіп алып, керемет көңіл күйде командамызбен, міне, осындай, қараңыздаршы, арттағы таудың пейзажын, демалып жатқан жеріміздің кәдімгі бейне бір кітаптарда бейнеленген сондай керемет көріністер. Осындай жерді көргенде, көрмегенде арманда. Осындай іс шаралардан, компанияның болатын тренингтарынан, мотивациялық кештерінен, осы Орталық Азия конференциясынан келесіде қалмаңыздар. Келесі реті бізде Москвада. Барлықтарыңызға айтатыным: өсіп өнем, миллиардер болам, миллионер болам, табысқа жетем десеңіздер, не болса да осындай компанияның жасап жатқан іс шараларынан қалмаңыздар. Барлықтарыңызды қатарымызда күтеміз.